Жапонияда жаңа императордың билік құратын уақыты белгілі болды. 1 мамырдан бастап соңғы тақ мұрагері Нарухито билікке келмек, ал 30 сәуірде қазіргі император Акихито тақтан түсет. Жапонияда жаңа императордың кезеңі Рейва деген атауға ие. Қос иероглифті тәртіппен үндестіктеп аударуға болады. Райва мәдениеттің қайта түлеп, дамуы дегенде білдіреді. Қос иероглифтер жапондық поэзияға тиесілі мәнесеу жинағынан алынған. Ол жинақтағы жазбалар 600-759 жылдар аралығында жазылыпты. Аталмыш жинақ Жапонияда үлкен құрметке ие. Біздер осындай атауды басқару үшін ең тиімді болғандықтан таңдап отырмыз. Ол біздің екінші кезеңге деген үмітімізді білдіреді. Алғаш рет жаңа ғасырдың атауы жапондық туындыдан алған. Ертеректе барлық атаулардың баршасы қытайлық әдебиеттен алып келген еді. Керемет атау, құлаққа жағымды. Менің ойымша, оның негізгі мақсаты бейбітшілікті көздеу. Жапондық экономика дамып, жастарға өмір сүру қолайлы болады деп үміттенемін. Жапонияда батыстық және өздерінің дүниетанымдары бар. Соңғысы императордың билік құрған уақытымен белгіленеді. Жапондық күнтізбені қаржы банктер мен ресми құжаттарда қолданады. Қазіргі императордың басқаруы Кейсей деген атауға ие. Ол бейбітшілікті орнату дегенді білдіреді. Акихито 2016 жылдың тамызында тақтан кететіндігін мәлімдеді. Сол кезде ол 85 жаста еді. Қазіргі император жүрегінен ота жасалып, обырдан емделіп жатыр. Жапонияда 2 ғасырдан бері өз еркімен император биліктен кетпеген болатын. Таққа Акихитоның үлкен ұлы отырады. Тақ мұрагері Нарухито ханзада 59 жаста. Ол Жапонияда 2-ші дүниежүзілік соғыста дүниеге келген алғашқы император болмақ. Бразилия Израильде жаңадан сауда нүктесін ашты. Аталмыш орталық Иерусалимде жұмыс жасамақ. Ертеректе президент Жаир Болсонару ақыштан үлгі алып, өзге қалада елшілік ашқысы келетіндігін жұмбақтап жеткізген еді. Біздер генерал Аугусто Эленумен кеңесе отырып, Иерусалимде сауда, технология мен инновацияны қамтитын жаңа кеңсе ашу туралы шешім қабылдадық. Мен уақыты келгенде Бразилияның Иерусалимде өз елшілігін ашады деп ойлаймын. Әзірге Бразилия мен өзге елдердің елшілігі Тель-Авивте орналасқан. Жаир Болсонару әзірге елшілікті ауыстыру туралы ешқандай ақпарат бермеді. Алайда оның ұлы Эдвард, яғни заң шығарушы депутат Дональд Трамптың әкімшілігі бірнеше айдың ішінде елшіліктің сауалын шешкендігін атап өтті. Ол өзінің твиттерінде Бразилияның билігі тура жолда келе жатыр деп жазба қалдырған. Президент Дональд Трамп 2017 жылдың аяғында көпшіліктің қарсылығын елемей, Израильдің астанасын Иерусалим деп мойындады. Ал өткен жылдың мамырында американдық елшілікті аталмыш қалаға көшірген еді. Израиль 1967 жылдан бастап 6 күнге созылған шайқаста аталмыш өңірдің батысы мен шығыс бөлігіне билік жүргізе бастады. Ал 1980 жылы Кенсет Иерусалимді бөлінбейтін астана деп бекітті. Алайда қаланың батыс пен шығыс бөлігіне деген иелікті халықаралық қауымдастық өкілдері мойындамай келеді. Перудың астанасы Лимада 2 қабатты жолаушыларды тасымалдайтын автобус отқа оранды. Кем дегенде 20 шақты адамның қаза тапқандығы мен 8 азаматтың жарақат алғандығы туралы хабарлануда. Автобус ел астанасынан 770 шақырымда орналасқан Чикайло қаласына бет алған. Куәгерлердің сөзінше өрт қозғалғыштан басталған. Аталмыш қозғалғыш автобустың артқы жағында орналасқан екен. Өрт толықтай 2-ші қабатты шартты. Мұндай қайғылы жағдайды көрген өте өкінішті. Анық қанығын біздер білмейміз, оларды полиция тексеретін болады. Алайда өрт билік өкілдері заңсыз жана жағармай сататын аялдамада басталды деседі. Әзірге автобустың неліктен қызыл жалынға оранғандығы белгісіз. Алайда қала басшысы автобустың иесін жауапкершілікке тартамын деп уәде беруде. Кейін анықталғандай, автобустың ішінде тіпті өрт сөндіруге арналған құралдарда болмай шыққан. Лимада бейресми көлік жүйесі қызмет жасайды. Жыл сайын миллиондаған жолаушы заңсыз тасымалдаушылардың көмегіне жүгінеді. Осыған байланысты билік өкілдері ешқандай шара қолдана алмай келеді.
Ауғанстанда тулашы жауған жауынның салдарынан су тасқыны орын алды. Салдарынан 35 адам қаза тапты. Тағы да 10 шақты азамат үстісі жоғалып кеткен жандардың қатарын толықтырыпты. Апат елдің батысында орын алған. Мыңдаған үй қирап, тарихи жәдігерлерге, ауыл шаруашылық өнімдерін өсіру отырған жерлерге, көпір мен жолдарға залал келген. Су тасқыны жаппай қирауды алып келді. Мен зардап шеккен аудандарда болып 200-ге тарта тұрғын үйдің құлағандығын көрдім. Үй мен фермам судың астында қалды. Барып көріңіздер. Аталмыш апат жергілікті тұрғындардың өмірін қиындатып жіберді. Өткен жылы құрғақшылыққа байланысты батыс Ауғанстанның халқы үйлерін тастап осы жерге қоныс аударған еді. Енді міне олар қоныс тепкен уақытша лагерлерді су басты. Естеріңізге сала кетейік, толассыз жауын көрші Иранға да залал келтірген еді. Ол елде табиғаттың тосын сыйынан 44 адам мерт болды. Еуроодақ пен Малайзия арасында пальма майына қатысты сауда соғысы басталуы мүмкін. Бұл туралы Малайзияның премьер-министрі Махатхир Мұхаммад хабарлады. Бұған дейін Еуропалық комиссия 2030 жылға қарай био жанармайды өндіруде пальма майын қолдануды толықтай доғарған болатын. Себеп пальма плантациясын өсіру үшін оңтүстік шығыс Азиядағы ормандардың көптеп кесілуі. Малайзия үкімет басшысы бұны тым әділетсіздік деп таныды. Оның елі пальма майын өндіруде әлем бойынша Индонезиядан кейінгі екінші орында тұр. Малайзия бұл өнімді саудалап миллиард доллар тапса, мыңдаған жұмысшыларды еңбекпен қамтамасыз етіп отыр. Біздің мақсатымыз сауда соғысы емес, алайда бір жағынан алып қарасақ, бай адамдар кедейлерді одан әрі кедейлендіруі әділетсіз. 600 мың фермер аталмыш өнеркәсіпте тер төгеді. Сіздер сол кісілерді табыс көзінен айырмақшысыз. Бұл дұрыс емес. Махатхир Мұхаммадтың пікірінше, Еуроодақ өзінің өнімі, яғни рапс майын алға тартуда. Біздер олардың өнімін сатып алудан бас тарта аламыз, алайда кей жағдайларда біздерге олардың өнімі, технологиясы және инвестициясы қажет. Біздер ондай қадамға барғымыз келмейді, десек те біздің жағдайымызды түсінбесе қарсы шараларды ойластырамыз. Пальма майы өндірісте кеңінен қолданылады. Шоколад пастасынан бастап ерінді алабына дейін. Алайда соңғы кездері табиғат қорғаушылар пальма плантацияларын өсіру үшін тропиктік ормандардың жойылып жатқандығын айтуда. Индонезияда мәселен осының салдарынан арагутандарға қауіп төнуде. Гонконгта 12 мыңға жуық халық наразылық білдіруде. Адамдар экстрадиция туралы заңға енгізілуге ұсынылған өзгерістер жайлы алаңдауда. Оларға сәйкес күдіктілерді құрлықтық Қытайға жіберу мүмкін. Ол жақта оларды қорлық пен репрессия күтуі мүмкін. Көпшіліктің пікірінше аталмыш реформа Азияның қаржылық орталығының тартымдылығын төмендетпек. Бүгінгі таңда осындай экстрадицияны Гонконг екі жақты келісім жасаған елдер ғана жүргізеді. Келісімдер Ұлыбританияның Қытай Халық Республикасының аралын бергенге дейін жасалған. Қытай тізімінен елдің коммунистік билігі адам құқығын бұзу қаупінен шығарылған болатын. Жаңа өзгерістер күдіктілерді Қытайға экстрадициялаудан бөлек заң шығарушыларға Гонконг әкімшілігінің басшысы қол қойған экстрадициялар жайлы қаулыларды блоктауға тыйым салады. Соңғысын көптеген құқық қорғаушылар мен белсенділер Бейжіңнің қолшоқпары деп атайды. Экстрадиция жайлы өзгеріс тек гонконгтықтарға ғана емес, осында тұрып келіп кететін шетелдіктерді де алаңдатады. Human Rights Watch және Amnesty International секілді құқық қорғаушы ұйымдар әкімшілік басшысына өзгерістерді қабылдамауға шақыру жайлы ашық хаттарды жіберген. Оқиғаның ең нашар өрбуі Гонконгтың тұрақты тұрғыны болатын белсенділерді құрлықтық Қытайға түрмеге қамағанда болады. Қытай Халық Республикасы құрлықтық бөлігіне қарағанда Гонконг Біріккен Ұлттар ұйымының азаматтық және саяси құқықтар жайлы халықаралық конвенциясына, сонымен қатар қорлық пен жазалау мен қорғау әрекеттеріне қарсы конвенциясына бағынады. Олар адамдарды қорлауы мүмкін жерлерге жіберуге тыйым салады. Тасманияның солтүстік шығысындағы жеке үйде зейнеттегі дәрігер мен электроника саласының маманы инфрақызыл сәулелерін шығаратын шлем жасауда. Сөздерінше, бұл құрылғылар адам өмірін жақсартады. Паркинсон дертіне шалдыққан адамдарға қызыл сәулелер бүгінде көмектесуде, оларға 10 жылда ғажайып дәрінің шығуын күту қажет емес.
2016 жылы Кэтрин тізесіндегі артритті емдеушін қызыл жарықты қолданған. Ғылыми тұрғыдан әлі дәлелден бесе де қызыл жарық пен қысқа толқынды инфрақызыл сәулелену ескі клеткаларды регенерациялап жаңаларын шығаруға септігін тигізеді екен. Жарық клеткаға кіріп клетканың батарейкасына энергетикалық қуат жібереді. Ол митохондрия деп аталады. Ал батарейка шаршап қалған, себебі клетка дұрыс жасамайды. Оның реакциясы «О, рахмет, маған ұнайды» дегендей болады. Кейін ол белсенділік таныта бастайды. Макс Бар бұрынғы мемлекеттік қызметкер, сөзінше бұл шлемді сынаған алғашқы австралиялық екен. Мен миымды күйдіруге апара жаздадым, тәуекелге бел будым, себебі менің жағдайымды дұрыстайтын басқа әдіс жоқ. Соңғы 3 жылда бар қызыл жарықты күніне 2 мәрте 20 минуттан қолдануда. Айтуынша, қол аяғының дірілдеуінің қысқарғаны сонша бүгінде пианино ойнауға мүмкіндік туған, өзге белгілерде жоғала бастаған, және ол жалғыз емес. Мен әлде қайда бақыттымын, аздырыл деп көбірек күлетін болдым. Мұндай жағдайлардың көбейгендігі сонша, сиднейлік қалымдар Сидней, Брисбен мен оңтүстік Аустралияда зерттеу жұмыстарын бастап кеткен. Олар шлемнің арасында да жұмыс жасайтынына көз жеткісі келеді. Зерттеу нәтижелерін олар ағымдағы жылы ұсынады, ал Тасмания тұрғындары өздерінің ғажайып шлемдерін жасауды жалғастыра бермек. Шотландия тұрғыны Джо Кэмеронды ғалымдар ерекше адамға балайды. Әйел адам ауруды сезбейді. Бұған дейін ол басқа адамдардан өзгеше екендігін білмепті. Дәрігерлер Джоның бөксесіне 2 рет ота жасаған соң ағзасының ерекшелігіне қызығушылық танытқан. Бұл тек физикалық қиындықтар барысында анықталды. Оларды шешу қажет болды, себебі қалыпты жүре алмай қалдым. Әйел адамда остеоартроз бар болып шықты, оны анықтау оңайға соқпады. Себебі Джо ауруды сезбейді. Отадан кейін тез қалпына келіп ауруды бәсеңдететін дәрі сұрамаған. Дәрігерлер 21-71 жасар әйелді Лондонның университеттік колледжіне бағыттайды. Олар Джоның ауру, ләзәт және жадыға жауап беретін FAAH генінде мутация байқаған. Екінші мутацияны қоқыстық ДНК-да байқаған. Оның рөлін бұған дейін ғалымдар түсінбейтін, бүгінде оның FAAH генін өшіре алатыны анықталған. Соның салдарынан адам ауруды сезбей, жарақаттар тез жазылады екен. Сонымен қатар бақытты сезіну күшейіп, жады нашарлауы мүмкін. Бастапқыда мұны керемет деп ойладым, алайда өткен өміріме көз жүгіртсем, әрдайым құлап, сүрініп, қолымды кесіп алғандығым есіме түседі. Мен өзімді ұрыншақ сезінетінмін, алайда мен жай ғана не болып жатқанын түсінбеген екенмін. Уақыт өте келе мұның жақсы зат емес екендігіне көзім жетіп келеді. Барлығы анықталды. Біз менің жұбайымның неліктен әрдайым көтеріңкі көңіл күйде екендігін түсіндік. Джоның сөзінше, оның қорқыныш пен алаңдау сезімі мазаламайды. Ғалымдар оны күйзеліске түспейтінін анықтаған. Халықтың 7% созылмалы дерттермен ауырады. Бұл адамдар жаңа дәрілерге зәру. Анықталған мутацияның көмегімен жаңа ауруды бәсеңдететін дәрі-дәрмек ойлап таба аламыз. Джо өз кезегінде өзінің ерекшелігі өзге адамдарға аурумен күресуге көмектесетініне үміттенеді.